Amaçlar mı istedim? Bütün bu insanlarımız yani 6. ders 6. dersin saati takırdı. Bir tarafta render arkalar bir neşe kuşaklardı orna astırır. Dersin jopları. Frame deyelim ki frame'nin atributları. Бүтір болған сен аштым айылда кесте құрдық, мәтін құрдық, мәтіндері форматталды қарастырып, яғни яғни күн жаңа бір жақсы бір тағы бір қызметтермен танысам, ол фреймфо. Аштым айыл тілі браузер терезелерін бірнеше бөліктерге бөлу мүмкіндігін береді. Және олардың әрқайсысында жеке веб құжатта бейнеленеді. Осындай бөліктер фрейм немесе кадр деп аталады. Мұнда әрбір фрейм экрандағы жеке түп төртбұрышты аймақта алып тұрады. Әр фрейм ішінде бір-біріне тәуелсіз құжат орналастыра аламыз. Фреймдер бірнеше HTML құжаттарды браузердің бетінде бір уақытта көрсетуге мүмкіндік береді. Олар браузерді бір-біріне жақын орналасқан бөлімдерге бөледі. Қазіргі таңда фреймдердің қолданылуы сирек жағдай болғанымен олардың артықшылықтары мен кемшіліктерін қарастырып өтейік. Артықшылықтар қарапайымдылық фреймдерді қолдану арқылы бет-бетті оңай жолмен бөлімдерге бөлуге болады. Мысалы, сол жақтағы бөлім навигация үшін, ал оң жақтағы бөлім негізгі контент үшін. Жылдамдық. Жаңа веб-бетті ашу үшін бүкіл бетті жаңарту қажет емес. Жүктелетін ақпараттың көлемі аз. Сол себепті сайт тез жүктеледі. Бірақ фреймдер санының көп болуы браузерге көбірек жаттың бөлінуін қажет етеді. Кемшіліктер ішкі сайт бөліктерін бет белгіге қосуға келмейді. Өйткені фреймдер сайттың адресін жасырады. Мысалы сайт site.com адресі бойынша орналасты делік. Егер бет беттегі басқа сілтемелерге өтетін болса, URL өзгермейді. Барлық браузерлермен үйлесілмейді. Қазіргі көп браузерлер фреймдерді қолданатын сайттарды қолданғанымен кейбір браузерлер оны көрсетпейді. Сол себепті әрқашан сайттың no frame нұсқасын жасауға тура келеді. HTML тілі браузер программасы терезелерін бірнеше бөліп бөліп тастау мүмкіндігін береді. Және олардың әрқайсында жеке құжаттар бейнеленеді. Осындай бөліктерді фрейм деп атаймыз. Фрейм дегеніміз сурет айналасындағы жақтау, терезе, немесе бет деген сөздермен бірдей. Фрейм деген текті енгізеді. HTML беттің дизайнері экран браузерін бөліктерге бөледі. Нәтижесінде бетті қарап отырған адам оның бөліктерін басқа бөліктеріне тәуелсіз қарай береді. Фреймдерді қабылдайтын браузер әртүрлі беттерді түрлі секцияларға, фреймдерге жүктеп тастайды. Мысалы, сіз бетті өзіңіздің фирмалық бизнесте экранның жоғарғы бөлігіне орналастырып, қалған бөліктер қолданушы өзі әрі қарай қарапайым тәсілмен ашып отыратындай етіп құруыңызға болады. Жанынан навигациялық батырмалар қоюға болады. Оның көмегімен оқырман осы батырманы шыққанмен шерттенде орын ауыстырылмай экранның белгілі бір бөлігі ғана қозғалады. Біріншіден,
фреймдерді құру үшін HTML ерекше құжаты пайдаланылады. Оның құрылымы кәдімгі құжаттарды бөліп тұрады. Осындай құжаттарда құжат денесінің бөлімдері болмайды. Ол шын мәнінде қандай да болсын мәтінде мүлде болмайды. Оның орнына бұл құжаттарда фрейм және көлденең фрейм, яғни жабу тектерінің арасында орналасқан фреймдер болады. Бұл сипаттамада браузер терезесіндегі бөліктердің өлшемдері мен олардың орналасу тәртібі сипатталады. Сонымен қатар аталмыш бөліктердің әрқайсысына шақырылуы тиіс құжаттар көрсетіледі. Екіншіден, фреймстегі терезелерді бөлу әдістерін анықтайтын call as символы бағана және row as символы қатар міндетті атрибуттарына ие болуы тиіс. Call as тең атрибуттарын пайдаланған уақытта терезелер вертикал сызықтарымен, ал row as тең атрибутын пайдаланған уақытта горизонтал сызықтарымен бөліктерге бөлінеді. Егер аталмыш атрибуттың екеуі де берілсе, терезеде бөлімшелерден құралатын тор пайда болады. Осы атрибуттардың мәндері терезе бөліктерінің биіктігін немесе енін анықтайды. Әр бағанаға жолға арналған параметрлер пиксель өлшем бірлігі бойынша үтірлер арқылы немесе пайызбен беріледі. Соңғы параметр ретінде жұлдызша белгісінде пайдалануға болады. Осындай фрейм үшін барлық қалған бос кеңістіктер бөлініп беріледі. Фрейм тегінде фреймдерге шақырылатын құжаттарды анықтайтын SRK атрибуты болу керек. Қалған атрибутта фреймдер арасындағы бөлу сызықтары параметрлерін және оның басқа кейбір қасиеттерін реттеу мүмкіндігін береді. Мысалы, фреймс пайыз тең 33%, 33% және келесі 33%-ның орнына жұлдызша белгісін қоямыз. Фрейм SRK тең тырнақшасының бірінші бағана файлы HTML, фрейм SRK тең тырнақшасының екінші бағана файлы HTML, фрейм SRK тең тырнақшасының үшінші бағана файлы HTML, яғни фреймнің жабуы бұл тең 33-ке бөлініп 3 бағанадан тұратын фреймді көрсетеді нәтижесінде бізге. Үшіншіден, фрейм және жабулы фрейм стектерінің арасында қалыптастырылған бөліктердің қажеттілігін көрсететін қосымша стектер орналастырылады. Осы мақсаттар үшін терезені қосымша бөлу мүмкіндігін беретін ендірілген фрейм стегін немесе экрандағы жеке бөліктеріне шақырылатын құжаттарды анықтайтын жеке даралық фрейм тектерін пайдалануға болады. Фрейм және фреймсті жабу тектерінің араларына орналастырылған элементтердің саны қалыптастырылған бөлік санына сәйкес болу керек. Төртіншіден, фрейм тегінде аталмыш билікке шақырылған құжаттарды анықтайтын SRK тең міндетті атрибуттары болу керек. Қосымша атрибуттар және фреймдер арасында қоршауларды және оның басқа кейбір қасиеттерін реттеу мүмкіндігін береді. Жақтау сызықтарын анықтайтын үш атрибут бар. Олар border, frame border және border color. Frame border
фрейм жақтауларын бөліп тұратын сызық сызады. Ол бірге тең болса, дөңгелек сызық, нөл болса, жай сызық сызылады. Егер мәні берілмесе, үнсіз келісім бойынша бір болды есептеледі. Бордер барлық фреймдер жақтаулары сызығының қалыңдығын пиксельмен анықтайды. Мысалы, фрейм бордер тең 10, яғни жақтаудың қалыңдығын 10 екенін көруге болады. Егер оның мәні 0 болса, жақтау сызығы болмайды. Егер атрибут көрсетілмесе, келісім бойынша оның мәні 5 болып қабылданады. Вордекалор атрибутының мәні стандартты түс атауларына немесе түстің 16-тық жүйедегі B, C, R мәндеріне сәйкес келеді. Мысалы, френс вордекалор тең болады рейс. Робе рейс. Күн ақшаның ішінде жұлдызша. Френ тегінің френ қасиеттерін анықтайтын 6 атрибуты бар. Name, mark, ini, meet, srk, nori, zidi, және extra rolling. Оларды қолданылу ережелері мұна түрді. Frame srk, тен, orl, name, тен болады, терденің арты бұл жерде, sr, Эска ролинг үш жағдайды қарастырады. Ес, нон, ақта. Марли, вич, тең болады мәні. Маргин, ми, вич, тең болады мәні. Нори, дизи. Барлық атрибуттарды пайдалану міндеттемес. Көбінесе тек СРК атрибуттарына пайдаланылады. Эска ролинг фрейм бойынша жылжу бұлақтары. Егер жылжу бұлағы қажет болса, SK Rolling Yes деп берем, болмайтын болса, No деп. Ал егер бұлақтардың болуын болмайтын, браузер анықтайтын жағдайда, Auto деп жазылады. Nore CD атрибуты фрейм көлемі тұрақты болып, оның өзгермейтін көрсетеді. Word-де color атрибуты frame және frame тектері екеуінде де қолданды. Оның мәні стандартты түс атауларына немесе түстің 16-тық жүйедегі R, G, V мәндеріне сәйкес келеді. Фреймдер не үшін қолданылады деген сұрақты қарастырайық. Навигация құралдарының немесе фирмалық белгінің фиксациясы фреймдерді қолданудың көрнекі тәсілі болғаны, оларды толық қолдану деген сөз емес. Браузер экранына фрейм қойылған сайын, сіз берілгендерді орналастыруға арналған территорияны қысқартып отырасыз. Фреймдер арқылы сілтемелер ұйымдастыруға болады. Фреймдерді пайдаланып, олардың бірінен біріне ауысу мүмкіндігін қарастырайық. Фреймдерді шығарудағы ең негізгі идея олардың ішкі мазмұндарын автоматты түрде ауыстырып отыру болатын. Фреймдерге гиперсілтеме жасау үшін оған ат қойылу керек. Ат қойылу фреймдерінің name атрибуты арқылы жүзеге асырылады. Name тең болады фрейм 1, фреймге яғни қазірге фрейм 1 деген ат қойылады. Target тең болады фрейм 1 деген аты бар фреймге гиперсілтеме жасалатындығын көрсетеді. Ол A тегінің атрибут ретінде беріледі. Осы фреймге гипермәтіндік сілтеме жасау былай орындалады. A, H, R, E, R, first HTML, target, символ, frame, бірінші frame,
А деп емес. Мында бірінші фрейм, сөзін шерткенде, осы фреймі бір қадырында алғашқы орнатқан файл, мысалы Ember, HTML файлмен алмастырады. Сонымен бүгінгі лекциямызда, яғни құжатты бөліктерге бөлуді қарастырдық. Яғни бөліктерге бөлу фреймдерді. Бастау сұрақтар. Фреймдер дегеніміз не алғаш бір сұрақ? Көлденең орналасқан фреймдер қалай жасалады? Келесі. Фреймдің атрибуттары қандай? Келесі сұрақ. Фреймдер шекаралық сызықтарын түсін қалай өзгертеді? Соңғы сұрақ. Фреймдің атрибуттары қандай? Так, студенттер.